Құрметті Түркістан облысының тұрғындары мен қонақтары, сәуір айының 21, 22, 23 жұлдызы күндері киелі Түркістан төрінде Өнерлі өлке облыстық өнер фестивалі аясында Ордабасы аудан өнерпаздарының өнерін тамашалауға шақырамыз. 21 сәуір күні сағат 16.00-де іс-шараның салтанатты ашылуы. Аудандық өнер мектебінің, аудандық әжелер ансамбльдерінің, балабақша бүлдіршіндерінің концерттік бағдарламасын, қолөнер, қыл қалам шеберлері мен ауданның жетістіктері жайында көрмені назарларыңызға ұсынамыз. 22 сәуір күні этноауыл аймағында қазақтың салт дәстүрлері мен ауыл өнерпаздарының концерттік бағдарламасын, қазақтың ұлттық тағамдар көрмесін, сонымен қатар ұлттық ойындар, қазақша күрес, кір тасын көтеру, тоғыз құмалақ, арқан тарту, қошқар көтеру сайысын тамашалайсыздар. 23 сәуір күні сағат 18.00-де Керуен сарай аумағында Ордабасы аудан өнерпаздары, Темірлан халық театры мен Жас толқын балалар мен жасөспірімдер үлгілі театрының театрландырылған қойылымын, Арай халықтық вокалды аспаптар ансамблі, Ордабасы фольклорлық халық ансамблі, Шаттық би ансамблі мен эстрада әншілерінің гала концертін көріп тамашалауға шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер, қасиетті өнердің құдіретін бірге сезінейік.